Ал енді құрметті қалайық. Бала асыраған ананың тілеуісі осы балам ер жетсе екен, ел қатары болса екен, Құдай осының абыройлы болса екен деген тілі әрбір ананың айтатыны. Міне сол менің бүгін басыма келіп, мына баламның алпысқа келіп, Құдай жаман болған жоқ балам, жас күннен зерек болды, жақсы оқыды, ешкімнің көмегінсіз өзі оқуын бітіріп, міне осы қылетке жетті. Құдайға мың да рахмет айтам, тауба қылам. Енді не істеймін, міне осындай той барлықтарыңыздың бастарыңызға келсін. Серігім өсті, өркендеді, ешқандай бір жаман атақ әперген жоқ, жұмысында да оқуында да сондай тәрбиелі екендігін көрсетті. Енді аман есен болсын, әлде болса алдынан ақ күн туып, енді осы деген еміс еңбегінің жемісінің қызығын көрсін, өсіп өлсін, балалық шағалық болсын. Әлде немерелері, балалары бар, Құдайға тауба құрағаннан да енді алланың ойлап берген, ойлап өлшеп берген жасы бар, соны жасап аман есен жүре берсін. Барлықтарыңызға амандық, осындай жақсылық тілеймін. Мұстафин Серік Нұрақынұлының 70 жылдық өмір жолы. Өмір жолының басталуы. Мұстафин Серік Нұрақынұлы 1954 жылы 23 қарашада Алматы облысы, қазіргі Райымбек ауданының Жалаңаш ауылында дүниеге келген. Ұлы жүздің албан тайпасынан Әлмерек абыздың ұрпағы Баба руынан шыққан. Әкесі Мұстафин Нұрақын Бұлғағұлы, экономист. Анасы Әуесбаева Алтынхан Шыныбекқызы, география пәнінің мұғалімі. Отбасының тұңғышы әрі егізі болып дүниеге келген. Оның егізі Мадина. Поздравляю, Мадинка, тебя. Здравствуйте. А я тебя. Іні бауырлары Ерлан, Ұлан. Қарындастары Алима мен Ғалия. Сонтанен сейдер, сонтанен дейм, бір сонтан болып тұр, оған күрім, енді көптен бері осы тұрғандар, әле жанам болсын, сен жанам болсын, дастырғанда бірге осы оған жоқ деп, шақырған еттерін бей бағыны мен есіп жатырмын. Бүгінгі мына дастырқан ертеңгі жайлатылдыр бар, тағы қалған жолдастарымды бөлек шақырсын, бүгін туысқандарымды бөлек басып бар, кәліктім тағы бар екен. Соттан енді саған абыр берсін. Білімге алғашқы қадамы. 1964 жылы Жалаңаш ауылындағы мектептің орыс сыныбына барып, 1972 жылы мектепті аяқтады. Студенттік өмірі. 1972 жылы Алматыға қоныс аударып, Қазақ энергетика институтына оқуға түседі. Сол жерде инженер-экономист мамандығын меңгеріп шығады. Үйленуі өмірінің жаңа бастамасы. Құрметті қалайық. Бүгінгі күні мінекей Әлия сіңілімнің
Серік, күйеу балалар деп те айтып көрген жоқпыз. Иә, Серік те бір баламыз біздің. Осы екеуінің қуанышты дастарханына келіп отырмыз. Тойларымыз бәрімізге ортақ құтты болсын. Қызметінің бастамасы, жетістікке алғашқы қадамдары. Еңбек жолын Есік электр жүйесі мекемесіне қарасты Кеген аудандық электр жүйесінде инженер-диспетчер болып бастады. Энергетик мамандығымен қоса 1993 жылы Алтын Нұр жеке кәсіп орнын ашады. 1994 жылы Қарасай ауданы Қаскелең қаласындағы Алатау жарық компаниясына ауысады. 2017 жылы зейнет демалысына шықса да, еңбек жолын 2022 жылға дейін жалғастырады. Ағам, сіздің басыңыз жас қой. Жас айтты. Ана жомарт айтты ғой. Шапан шығарып жерлеп. Шықпай шықпай қойыңыз. Оның сіздеріңіз. Ама солай, осы өзіңіз мұқты болсын. Олар сұрасып, қойыңыз мұқты болсын. Осы бейіп, 98 жылдан білем. Әдет, бір есік бағана қалғанына түнгі екіде жіберіпті мұрзаға неғы есімізді бұл. Түнгі екіде сыржан жөмін үшеміз. Қатта бұнда тек серді, ол бізді тұпыны бұлай қоқтырмайды. Қолда сұнда қиыл уақыттарынан өтсен бұл бұл білетті. Бәрде пұқа салдырмайды бұл? Пұқа салдырмайды. Ол заман қандай қиыл заманыз, қазір енді ондай жоқ қой. Ал енді бұлдарға денсаулық көзі. Талай бірге істеп біратырмыз. Сергей деген өте жүрегі таза, аузын аша жүрегі көріп тұратын керемет жігіт. Оны біле осында отырған бүткіл бірге істеп жатқан бүткіл әріптесі куә. Сондықтан Сергей екеуміз талай ол жұмысына өте берілген қабілетті, өте керемет профессионал. Иә, өйткені Сергей бүткіл асы трансформатор депассация ішінде бүткіл диагностика Сергей жүреді. Мен осы Алматы облысы Алматы қаласының ел энергетикасын басқарып жүріп, Сергей сықылды диагностика жасайды ешкім жоқ. Ондай мен көрген жоқпын Сергей жұмыс. Біз енді облыс басқарып жүрген әріптесіміз Сергейге кесек енді аузын аша жүрегі көрінеді деген кісі ғой. Оның бәрі тәрбие, жақсы тәрбие деймін, Нұрақын аға берген, мына апамыз берген дегендей. И қасындағы өзі той қосқан жарым мына жеңгеміз деп ойлаймын. Сеген өзі мына Қарасай ауданында бүкіл Алматы облысының жаңағы мұхит ағам айтып кетті ғой, өз маманына шебері. Осы қанша апаттық жағдай, қандай өзі не болғанда, жоспарланған тапсырмалар болғанда Сеген өз шақырамыз. Серік Нұрақын деген кісінің баласы. Ол кісі Кеген ауданында сол қолыменен орысша, оң қолымен қазақша жаза береді ғой. Бір екі адам болса соның біреуі болады ғой. Ол кісі бүкіл райкомдардың бір секретарларының баяндамасын жазатын адам еді. Өте сауатты адам болған, өзі экономист болған. Яғни бұларға генетика дейтін ғылым бар ғой. Сол генетически Секен өте кәдімгі бетонға қағатұғын мықты шеге болады ғой. Сондай мықты жаратылған азамат. Өз күшіменен кезінде 79 жылдары политехқа түскен 78 жыл, иә. Содан
соны бітіріп шығып, одан кеген, бүкіл кегенде жүрді, одан кейін барып кеңсе бері ауысқан кезде бері ауысты. Әйтеуір, жаман сүті атын естіркен жоқ әлде. Бала шағасын өстірді, өндірді. Сонан кейін, мынау менің қайын жұртым, мынау менің өз жұртым деген жоқ. Қазір осы бүкіл, осы серік, баба дейтін алғаның ішіндегі ру, қоңыр бөрігі бар, жартысы бар, солардың барлығының той томалағы әйтеуір анау мынау шаруаларының бәрінің арасында жарқырап жүреді, соны ұйымдастырып жатады. Бәрі серіктен келіп ақыл сұрап жатады, қай жерде өткіземіз, қашан өткіземіз, не істейміз деп. Ол не деген сөз, ол тұлғалық белгі. Мысалы, Төле бидің кеудесінде қызыл жұлдыз ордені болған жоқ. Қазыбек бидің Ленин ордені болған жоқ. Бірақ ол кісілерді халық таныды, халық бағалады. Мына серікті мен сол қатарға жатқызамын. Өйткені біз өзіміз серікті сондай ақылы да, білімі де, кісілігі де, барлығында жан-жақты азамат деп, тұлға деп білеміз. Өмірінің шыңы. Жұбайы Дүнгенбаева Әлия Жұманбайқызы. Отбасында екі ұл, екі қыз, төрт немересі бар. Балалары: Жұлдыз, Венера, Бекназар, Бексұлтан. Күйеу балалары: Қанат, Санат. Келіні: Динара. Немерелері: Амина, Айнел, София, Сұлтан. Бүгінгі мерейтойыңызбен сізді шын жүрегімізбен құттықтап, жұбайыңыз, ұл қыздарыңыз, күйеу балаларыңыз, келініңіз, немерелеріңіз ұзақ ғұмыр тілейді.